Ұлы жеңіс мерекесіне орай облыс бойынша жеке сот орындаушылар өңірлік палатасының мамандары қазыналы қарттарға құрмет көрсетті. Заң саласының мамандары тағзым алаңындағы мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойды. Дәстүрлі шараға өңірдегі білікті сот орындаушылар қатысты. Мұнан соң есел еңбегімен талайға үлгі болған таларда кері Шарипа Бердібековаға құрмет көрсетілді. Асланының балалық шағы соғыс жылдарымен тұспа-тұс келді. Сондықтан еңбекке ерте араласып, шыбықтайынан шыңдалған. Бүгінде бейнеттің зейнетін көрген абыз анаға айналды. Жеңіс күніне орай заң саласының мамандары ғибратты ғұмыр иесіне құрмет көрсетіп, естеліктерін тыңдады. Айта кетейік, облыс бойынша жеке сот орындаушылар өңірлік палатасында бүгінде 71 жеке сот орындаушы заң күшіне енген сот актілерін орындау барысында еңбек етіп келеді. Биылдың өзінде 330 миллион теңгеге жуық қаражат мемлекет пайдасына өндірілген. Азында кетеміз аштыныш. Кешке қайтып келеміз. Нан жоқ, істеміз жоқ. Солай балам, қазір шүкір жақсы ғой бәрі. Неге емдесін демесін, бәрі бар, тоқшылық. Сендер аман болыңдар айналайын. Дендерің сау болсын, әрқашан осындай жұмыстарың оңала берсін. Бүгінгі берекелі күніміз қажырлы қарттарымыздың, үлкен кісілердің арқасы. Осыған орай тыл ардагерлерін 9-шы мамыр мерекесіне орай шақырып, сый-сипатымызды білдіріп, рахметімізді айтып, ол кісілердің баталарын алуымызды. Жалпы Қызылорда облысы жеке сот орындаушылары заңды күшіне енген сот актілерін орындауда аса үлкен зор үлес атқарып, жұмыстар жүргізілуде. Және осы әділ шешімдерді жүзеге өмірге айналдырып, әлде сондай жұмыстар жалғасын табады.